Өмірімде екінші рет корабльге кіріп көргелі жатырмын. Бірінші рет Ақтауда қазақстандық корабльдерге кірген болатынмын. Одан кейін Россияда жүргенде бұндай корабльдерді көп көргенмін. Кронштадтты да сыртынан суретке түскен, бірақ ішіне кірмеген едім. Қазір енді мына Кореяда кіреміз военный корабльге. Бұл Поханг деген қала, Поханг. Мына кухнясы, достар, темірден бәрі. Барлық нәрсе темірден екен. Бәрі де. Соңғы этажы мына, достар, үлкен екен мынау корабль. 3 этаждық. 3 па 4 па этаж. Міне, Поханг деген қала. Пусанға ұқсайды екен, бірақ Пусан бұдан екесе үлкен. Мына жерде бір 40-50-дей қайықтар бар шығар, корабльдер. Пусанда 100-ден аса. Осындай жерінде, ұқсас жерде. Ган, серьезно қарашы маған, Ган. Ана терезеге қара, серьезно. Құран деп. Маңызды тірлік шешіп жатқан сияқты болмақ ма? Мынау телефондары, достар. Индонезияда әскери адамдардың киімшектеріне де олардың арнайы әскери формалары беріледі екен. Қараңыздар, міне енді құрбым. Бұл церемония, официальный визит болған кезде киетін формалары. Церемония болғанда сыртынан нан кетті, басқа кездері шешіп тастап құр өзін киеді екен, достар. Енді құрбым айтады, индонезиялық осындай корабльді көрдің бе десем, я дейді, осыдан 2 жыл бұрын бардым. Іші бұдан да үлкен еді дейді. Біз отырған корабль іші үлкен болатын дейді.